Мәдениет және өнер радио хабары. Ұлт өмірінің рухани айнасы, асыл мұрасы, көркем образдар, сана мен танымның формасы, қаламға серт еткен тұлғалар шығармашылығы туралы Азан радиосында мәдениет пен өнер радио хабарында ұсынатын боламыз. Қайырлы қымбатты радио тыңдарман, бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілейміз. Азан радиосының эфирінде мәдениет және өнер атты жаңа радио хабарымыздың кезекті шығарылымын бастаймыз. Бүгін біз хабарымызды қазақ вальсінің королі Шәмші Қалдаяқовқа арнайтын боламыз. Азан радиосында сіздермен бірге мен, журналист Жадыра Ахмыжанқызы. Қазақ халқында шәмшінің әні десе, ішкен асын жерге қоймайтын жан жоқ. Адам жүрегін тебірентетін сезімдердің қайсысы болмасын, асыл ана, ардақты әке, мөлдір сезім, шынайы махаббат, осының бәрі Шәмші әндерінің тақырыбы десек артық айтқандық болмас. 1930 жылдың 15 тамызында оңтүстік Қазақстан облысы Отырар ауданы Шәуілдір ауылында дүниеге келген Шәмші Қалдаяқов қазақтың ұлттық музыка өнерінің ән жанрына аса айқын да леп ала келген сазгер. 1950 жылы Сарыағаштағы Қапланбек мал дәрігерлік техникумын бітірген Шәмші 1951 жылы 1954 жылдары Қиыр Шығыста әскери борышын атқарды. Шығармашылық жұмыспен 1950 жылдан бастап айналысқан ол 1955 жылы Ташкенттегі музыка училищесінің музыка теориясы факультетіне қабылданды. Шәмші Қалдаяқов композитор және Қазақстанның халық әртісі. Оның шығармаларының тақырыптық, мазмұндық ауқымы кең. Шәмші шығармаларының қайсысын алмайық, олардың басты тақырыбы елге, жерге, отанға деген сүйіспеншілік. Оның әндері құлаққа жағымды, жүрекке жылы қабылданады. Ақ-ерке ақ-жайық, арыс жағасында, сыр сұлуы, жарқырайды жезқазған, қарқаралы, фосфорлы жамбыл, Талдықорған әні менің, теріскей, Мойынқұмда, Отырардағы той, өмірі өзен, тағы басқа өлеңдерінен кең байтақ жерімізге, елімізге деген ыстық, ықылас, мейірім, сүйіспеншілік сезімдері байқалады. Ал бақыт құшағында, бәрінен де сен сұлу сияқты әндері жастық, жігер мен шаттыққа толы. Сазгердің ана туралы жыры, әрбір аналар мерекесінің, аналар тойының сәні болса, марш екпінді, мағына мазмұны терең, менің Қазақстаным әні бүгінгі күні тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің әнұраны болып отыр. Шәмші Қалдаяқовтың көптеген әндері Роза Бағланова, Абдуллин, Бибігүл Төлегенова, Мұсабаев, Қошыбаева тағы басқа әншілердің репертуарынан берік орын алды. Шәмші Қалдаяқов 1965 жылы Республика жастар сыйлығының лауреаты болды. 1991 жылы Шәмші Қалдаяқов жайлы жылдарым менің, жырларым менің атты ғұмырнамалық деректі фильмдер түсірілді. Артынан музыкалық мол мұра қалдырған Шәмші Қалдаяқов 1992 жылы 29 ақпанда Алматы қаласында қайтыс болды. Сүйікті халқын ән бесігіне, вальс ырғағына бөлеген аса белгілі сазгерді есте сақтау мақсатымен Шымкент қаласындағы облыстық филармония мен Алматы қаласындағы бір көше композиторлардың туған өлкесі Шәуілдір ауылындағы музыка мектебі Қалдаяқовтың есімімен аталды. Шымкент филармониясының алдына сазгердің ескерткіші орнатылды. Ал 1992 жылдан бастап жыл сайын сазгерлер мен әншілер үшін Қалдаяқов атындағы халықаралық байқау фестивалінің өтілуі Шәмшіге деген халық ілтипатының белгісі. 2002 жылы Шәмші ғұмыр атты естеліктер мен мақалалар жинағы жарық көрді. Бүгінгі Шәмші ағаның туған күніне орай сазгердің тағдыры мен ғұмыры жайлы 10 деректі ұсынады. Біріншіден, Шәмшінің әкесі 10 саусағынан өнер дамған ұста, зергер болғанмен әншілікпен әуестігі жоқ болды. Сондықтан бұл қасиет бала бойына шешесінен, нағашыларынан дарыса керек. Екіншіден, Шәмші Қалдаяқов пианинода, домбыранда өте жақсы тартқан. Үшіншіден, қазақтың музыка өнерінде Шәмшінің орны ерекше, 300-ге жуық әні бар. Лирикалық әндеріне қарай Шәмшіні қазақ вальсінің королі деп атап кеткен. Төртіншіден, Шәмші әндеріне басқа түгел ағылшыннан өнер көрсеткен Роберт Фейлер таң қалып, мен қазақтың ұлы композиторларымен танысқаныма қуаныштымын. 300-ге жуық ән шығару деген ұлы ерлік деп айтқан екен. Сізге ескерткіш орнату керек деп айтып кеткен. Бесіншіден, Шәмші менің Қазақстаным әннің тууы тарихын Ақмоланы Целиноград деп атап, 5 облыста бір өлке етіп, оны Ресей жаққа бермекші болып жүрген кезден байланыстырады. Қазақ жері бөлшектелге жатқанда оның асқақтығын жырлайтын ән керегін сезді.
сөйтіп «Менің Қазақстаным» әні туады. 2005 жылдан «Менің Қазақстаным» туындысы Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны болып бекітілді. 6-дан 1992 жылдан бастап сазгерлер мен әншілер үшін Қалдаяқов атындағы халықаралық байқау фестиваль дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Байқау талай таланттардың тұсауын кесіп, үлкен сахнаға жолдама берді. 7-ден Шымкент қаласында облыстық филармония, Шымкент, Алматы мен Астана қалаларында көше аттары, композитор туған өлке, Шәуілдір ауылында музыка мектебі Қалдаяқов есімімен аталады. Шымкент филармониясының алдына Қалдаяқов ескерткіші орнатылған. 8-ден 1991 жылы Қалдаяқов жайлы ғұмырнамалық «Жылдарым менің, жырларым менің» атты деректі телефильм түсірілді. 9-дан сазгердің әндеріне көбінесе Мұхтар Шаханов, Сабырхан Асанов, Қадыр Мырзали, Жұмекен Нәжмеденов, Нұрсұлтан Әлімқұлов, Төлеген Айбергенов, Зікір Шүкіров, Тұманбай Молдағалиев сынды қазақтың дарынды ақындары қалам тербеген. 10-шы Шәмшінің 2 ұлы әкелерінің жолын қуып, бүгінде кәсіби музыкант ретінде еңбек етуде. Қазақ вальсінің королі атанған әйгілі композитор Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 90 жыл толып отыр. Шәмші Қалдаяқовтың қазақ музыка өнерінің қазынасына 300-ге жуық ән қосқан екен. Композиторның ән күйі де, қаламгердің туындысы жазған сияқты. Дәуірлермен тұтасып, халықпен бірге жасай береді, немесе заманның шыңына көміліп ұмыт қалады. Шәмші әндері де 70 жылдан бері туған халқымен бірге жасап келеді. Мемлекетіміздің әнұранынан бастап, шынайы қазақтың үлкенді кішілі той думанда Шәмшінің тым құрағанда бір әні айтылмауы тіпті мүмкін емес. Дәуірлер демекші талай талантты композиторлардың тамаша әндері кешегі коммунистік дәуір талабында әлдебір науқасшыл ұранға сай жазылған мәтіннің бүгінгі күні сұранысын тасада қалғаны өкінішті. Шәмшінде кейбір әндері мұндай үрдістен аман есен деп айта алмайтын шығармыз. Шәмші Қалдаяқовтың ешбір дәуірдің идеологиясы да, науқаншылығы да әсер етпейтін туған халқымен барша азаматпен бірге жасай беретін әндері арасынан 4-еуінің шығуы тарихынан қысқаша тоқталайық. Шәмші атамыздың Ақ Пантик әні. Шәмші Қалдаяқов әндерінің бір сыпырасының сөзін жазған жерлес бауыры қазақтың көрнекті ақыны сазгер Мұхтар Шаханов. Ақ Пантик әні Шәмші Қалдаяқов пен Мұхтар Шахановтың тандемінен туған тамаша әндерінің бірі. Бұл әннің тууы Шәмші Қалдаяқовтың ескі досы Қаражан Әбіләзімовтың шаңырақ көтеру тойы себеп болды. Үйлену тойының құрметіне шырқалған қонақтар қатарында Шәмшімен қатар Мұхтар Шаханов та болады. Үйлену тойына лайықты сый тарту керек. Бұл сыйымыз ән болсын, деп екі талант ән жазуға кіріседі. Әннің туына себепкер болған Қаражан Әбіләзімовтың жары мектептегі жаңа бітірген балауса шағында екен. Ақын қалыңдықтың дәл осы уыздай балғын сипатын негізге ала отырып тамаша ән мәтінін жазып шығады. Балауса қыз еді бір кезде, шашыңа ақ пантик байлаған. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Сөйтіп ата-ана құшағындағы алаңсыз шақпен қоштасып, өмірдің еріксіз заңына бағынған кешегі ақ пантикті бүлдіршін бүгінде бой жеткен арудың ай көркіне сүйсіну, қол бұлғап алыста қалған балық шаққа деген сағыныш, болашаққа деген ізгі тілекке тамаша ән Ақ Пантик осылай дүниеге келген екен. Шәмші Қалдаяқовтың қайықты әні. Мықты сазгердің жақсы әні тууы барлық жағдайда әлдебір үлкен оқиға немесе қуаныш пен күйзеліс қажет емес болар. Сірә. Оған тек өмірдің алуан түрлі бояуы мен қым қуыт тіршілікте де үзік сәт. Кішігірім оқиға да жетіп жатыр. Осындай сәттердің бірінде қайықты әні туған екен. Бірде Шәмші Қалдаяқов пен ақын Нұрсұлтан Әлімқұлов Алматыдағы Горький паркіндегі көлдің жағасымен келе жатса, бір сұлу қыз орындықта жылап отыр екен. Жағада ескекті қайық тұр. Шәмші қызға жетіп келіп, "Қарындас, неге жылап отырсыз?" дейді. Бүгде екі жігітпен именген қыз орнынан тұрып кетіп қалады. Толқымен тербелген көл, ескекті қайық, жағада жылап отырған ару қыз.
Бұл көрініс ақын мен сазгерге ерекше әсер етеді. Мен ән жазайын, сен де сөз жаз, деп екеуі өзара уәде беріседі. Сөйтіп ән мен сөз дайын болған соң, атап өтуге әлгі жерге келсе, сол орындықта баяғы қыз тағы жылап отыр екен. Бұған таң тамаша болып, әрі қуанған ақын мен сазгер қызға келіп, осы әннің туына өзіңнің себепкер болғанын айтып, қайықтаны қосыла шырқайды. Болсақтағы жаңы таңыз, жүзекте алғаш қайықта, ұшқыр қиял кетті-ау алыс, бұйырмашы айыпқа. Қыз бұған сенді ме, сенбеді ме, ол жағы беймәлім. Ән қалың жұртқа әбден танымал болған соң, жылдар өткенде Шәмші Қалдаяқовтың бір шығармашылық кешіне баяғы қыз сахнаға көтеріліп, авторға бір құшақ гүл әкеліп береді де, тағы да жылап шығып кетеді. Махаббатқа, сүйіспеншілікке құмар, жастық дәуренің базарлы шағында әлде қалай ұшырасып қалған бейтаныс жас аруға жүрек сырын шертуге деген ұмтылысқа, әдетпен озбаған, жүректен қозғаған, риясыз сезімге толы бұл ән де Шәмші Қалдаяқовтың музыкалық қазынасындағы айтулы туындыларының бірі. Санал болар толғандырған айдын шалқар көлбетін, сәулемені ойландырған сенің жарқын келбедің. Сәулемені ойландырған сенің жарқын келбедің. Шәмші әндері мәңгілік шырқала бергей. Құрметті радио тыңдарман, сіздермен бүгін қазақ вальсінің королі Шәмші атамыздың әдемі әндерімен, керемет дүниелерімен бөліскен болатынбыз. Шәмші Қалдаяқов ән патшасы. Шәмші әні ескірмейтін халық әндерімен пара-пар, халықтың әуенге айналған құндылығымен ерекше. Шәмші әндері келер ғасырға өзінің мәнімен, әсерімен жетіп, жыл өткен сайын жаңғыра берер сөзсіз. Сіздерін болған мен Жадырақ Мұжанқызы, келесі хабарда тілдескенше аман сау болыңыздар. Су күлкісі сыңғырлаған сенің күлкің емес пе? Су күлкісі сыңғырлаған сенің күлкің емес пе? Ашылғандай айдын көлде үлкен өмір есігі, су бетінде қайық бейне махаббаттың бесігі. Жылжытайық осы көлге жыр толтыршы жаныма, махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы